Қызылорда облысында ауыл спортшыларының спартакиадасы өтті. Дәстүрлі жарысқа қатысушылар 16 спорт түрінен сайысқа түсті. Биыл 37-ші рет ұйымдастырылған дүбірлі додада 7 ауданнан 1000-ға жуық спортшы бақ сынады. Олимпиадалық спорт түрлерімен қатар қазақ күресі, көкпар, аударыспақ, теңге алу секілді ұлттық спорттың да бәсі биік болды. 4 күнге созылған спартакиаданың қорытындысымен командалық есепте Жалағаш ауданы топ жарды. Жаңақорғандықтар 2-ші, сырдариялықтар 3-ші орынды иеленді. Мен өзімнің гандболға қатысушыгеніме 9 жыл болды. Қазіргі таңда өзім тренер болып жұмыс жасаймын. Ауданның қыздары, жас қыздары, ауылдың қыздары жақсы өсіп жатыр. Чемпиондар көп гандболдан.